Ассалаумағалейкум. О, Амандық қайда? Байқамай қалыппын. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Сен байқамай қалсаң, мен күнде байқамай қаламын сені. Таңертең былай кетесің, кешке былай кетесің. Қай ауылдың баласысың өзің? Мен Ақтоғайдікімін ғой. Не жұмыс істейсің? Жұмыс болғанда сол өзімнің үйім Ақтоғайда. Екінші үйім ана Көктоғайда. Екі үйің бар ма? Ой, молодец. Мына жақтан таңғы ас ішемін, ана жақтан барып кешкі ас ішемін. Екі ортада. Енді ақсақал, өзіңізге жолыққаным дұрыс болып отыр деймін да. Енді бір түскі шайды ішіп өтетін осы ауылдан да біреуін. Үшінші сынамақшысың ба? Иә. О, бәрекелді. Соны өзіңізбен ақылдассам ба деп ақыл. Менен ақыл сұрап отырсың ба? Иә. Ақымақ. Әй, сен ақылды менен сұрама. А? Сен ақылды анау екі бұттың ортасындағы кісіден сұра. Сол біледі ғой сенің шамаңды. Мен қайдан білем? Ақымақ. Менен сұраған несі? Салам.